Армысыздар, құрметті тыңдармандар, бүгінгі күн ертеңгі тарих. Өміріміздің әрбір сәулелі сәті жүрегімізде мәңгілік жатталып қалатыны анық. Ендеше бүгінгі бір суреттің тарихы айдарында филология ғылымдарының докторы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, лағат ұстаз, көрнекті ғалым, танымал публицист Намазалы Омашев ағамыз келіп отыр. Өзінің өміріндегі сәулелі сәттерімен, осы бір жылы естеліктерімен тыңдарман қауыммен бөлісу үшін арнайы келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіз, аға. Рахмет. Жақында ғана 70 жасқа толып үлкен мерейтойыңызды ел болып атап өтіп, осы Евразия ұлттық университетінде бастау алып жатыр. Құтты болсын айтамыз. Әлеуметтік желілерде болсын, телеарналарда болсын, газет журналдарда болсын, сіз жөнінде құттықтау мақалалар, зерттеулер, еңбектеріңіз жөнінде жазылып жатыр. Соның бірі міне бүгін студиямызда көрсетейік деп отырмыз. Медиа кеңістіктің маршалы деген атпен сіз жөнінде осындай мақалалар жазған екен. Жалпы өзіңіздің 70 жастың биігінен жүріп өткен жолыңызға үңілгенде, өміріңіздің сәулелі сәттеріне көз салғанда нені байқайсыз, нені көресіз, аға? Әуелі осы сұрақтан бастасақ. Әрине, енді 70 жас ғұмырдың 45 жылы ғылыми педагогикалық жұмысқа арналыпты. Оны әсіресе жаңа өзіңіз айтқан Евразия ұлттық университетінде ғылыми халықаралық конференция болды. Мынау Түркиядан, Қытайдан, Қырғызстаннан және өзіміздің ғалымдар, бұқаралық ақпарат құралдарының басшылары қатысқан үлкен студенттер, ғалымдар түгел. Сол кезде өзім осы дүние көз алдымнан өтіп жатты. Әртүрлі баяндамалар, құттықтаулар, естеліктер айтылған кезде соған шүкіршілік жасадық. Осының бәрі бір менің басымнан өтті ме дегендей, өзімде сол кейбіреулеріне таңданып, көп жағдайда риза болып, менің осы ел жұртқа осындай қошемет көрсететінде еңбегім соған лайықты сіңді ме деген сияқты ойларда болдым шыны керек. Аяғында айланып келгенде азды көпті жасаған еңбегімнің жемісін көретін сондай қоғамда өмір сүріп атқаныма риза болдым, тәнті болдым. Шәкірттердің барлығы өскен қазір. Қай жерге бармайын, қай жерде жүрмейін алдымнан аңқылдаған небір қазақтың мықты талантты ұл қыздары шығады. Барлығы тәуір жолда, шығармашылықтың басында, қызметте осылар абыройды көтерді. Сондықтан әлі де сол сезіммен шыға алмай жүрміз. Осыны Алла бойға сіңірсе екен дейміз. Сізді бүгінгі үлкен тұлғаға айналдырған, елдің азаматына айналдырған бала күнгі арманыңыз, ұстанымыңыз қандай еді? Бала күнгі ұстанымым, жалпы мен журналист болуам деп армандамағанмын. Мен керісінше мектепте оқып жүрген кезде математика жүйрік болдым, дағы осы математикадан әр түрлі аудандық, облыстық олимпиадаларға қатысып жүрдім. А бірақ кітап құмар болдым. Ауылда кішкентай кітап қана болды, содан түк қалдырмай оқыдым десем де болады. Көркем әдебиет. Әсіресе Бейімбеттің шығармаларын жанымдай жақсы көретінім, сүйіп оқитынмын оның. Өйткені ауылдың тілі, елдің сөзі, қарапайым адамдардың диалогтары мені керемет қатты қызықтырды.
кейін өзімде көрген сатиралық радио журналында жүргенде сол мынау филетон жаздым, артистер ойнайтын. Сонда байқаймын, сол Бейімбеттің әлгі сүйіп оқитын тілі не қызыққандықтан ба, соның пайдасы тиді. Жаныңызға сыңып кеткен ғой сол бір. Очерктер жазғанымда, филетондар жазғанымда соның пайдасы тиді деп ойлаймын. Ол енді көбінде жас кезімізде жаңағы эпостық, лирикалық эпостық жырларды оқыдық, ертегілерді оқыдық. Сосын кейін ауылдың кітапханасында айтып отырмын ғой, бар кітапты түгел оқып шықтым. Соның арқасында журналист боламын деп армандамасам да, журналистік жолға кейін келуіме себеп болды ғой деп ойлаймын. Соның игеріп кетуіме де сол жастай оқыған кітаптардың әсері болды. Енді атаңызға айналған темкенің тепкісіне шыққан дейтін сөз бар ғой енді. Түлектер, сол кісінің тәлім тәрбиесін көрген шәкірттер. Сіз енді бір жағынан сол кісіге туыс, жақын екенсіз. Сіздің осы журналистикаға келуіңізге ықпал еткен адамның бірі сол кісі екен. Мына бір суретке үңіліп қарап отырсам, сіздің жас күніңізде сол кісілерге елесіп, үлкен қаламгерлерге, осынау қазаққа белгілі қайраткерлердің қасында жүрген екенсіз. Осы суреттің тарихынан бастасақ аға. Жарайды, айтайын. Бұл мен ең жас оқытушы болып келген кезім журналистика факультетіне. 3 жылдай Қазақ радиосында жаңа өзің айтқан айттым ғой, жұмыс істедім. Көреген сатиралық радио журналы, Отан, Солдаты радио журналы, Тыныштық күзетінде деген радио журналдардың редакторы болып 3 жыл жұмыс істедім дағы. Осы журналистика факультеті мені дәріс беруге шақырды. Сонда келгенмін, мына тұрғанда мен мінекей мына үлкен кісілердің жанында жап-жас жаңағы студент сияқты болып көрдім. Ал енді мына дәл ортада тұрған аңыз адам Қайыржан Бекқожин дейтін кісі. Бұл кісі қазақ баспасөзінің тарихы дейтін кітап жазған кезінде. Сол кітаппан мұндаға дейін бүткіл республиканың журналистер қауымы сол жаңғыз кітаппан оқыды. Кейін келе жанында тұрған Тауман Салықбаев Амандос дейтін кісі. Бұл кісі қазақ баспасөзінің жанрлары туралы докторлық қорғаған. Москвада қазақ баспасөзінің жанрларын осы кісі жазды. Оның мына жағында тұрған Қайыржан Бекқожиннің. Бұл кісі жаңағы Сапар Байжанов дейтін социалистік Қазақстан ЦК-дан кейін СХ дейтін жаңағы социалистік Қазақстанның редакторы. Ал енді мына Тауман Салықбаев Амандосовтың жанында тұрған бұл да аңыз адамға айналған Темірбек Қожакеев дейтін маған немере аға болып келеді шында. Бұл кісі қазақ сатирасынан қорғаған. Міне осындай кісілерменен жұмыс істедім. Барлығы республикаға белгілі, өңкей сайдың тасындай. Білім десең білім, абырой десең абырой, дәріс оқуда да, жазуда да, жазса жағын айырады, сөйлесе майын тамызатын. Осындай шеберлердің арасында жұмыс істегеніме жастайымнан келіп, өзімді бақытты сезінем. Осылардан алған, көрген, алған білімім, көрген жаңағы үлгім барлығы сол өмірде пайдасы тиді ғой деп ойлаймын. Бұл суреттің мен үшін құны да орны да бөлек. Бұл қай жылы түскен сурет еді аға? Қандай оқиға болды мына жерде? Бұл мен 77 жылы оқытушы болып келдім. Шамасы сол жылдары болу керек. Ол кезде КазГУ, қазіргі өнер институты бұрынғы ЦК-ның жанында мынау фонтан субұрқақ. Соның алдында, оның артында ЦК бар. Мынау батыс жағында жазушылар одағы бар. Түбінде бас почта бар. Мынау алаң өзі сол жаңағы бұрынғы КазГУ-дың ескі корпусының алдында. Осы жерде біз енді мына студенттерден диплом, мемлекеттік емтихан қабылдап шығып тұрған кездеріміз. Қазір мына студенттер жоқ, оқытушылар өзі бөлек түссін деп бөлек түсірген болу керек оқытушыларды. А мына Байжанов
мемлекеттік емтиханның төрағасы болып келіп тұрған. Сондағы түсірілген бір сәт. Керемет. Бұл кезде бір 30-дың ішіндегі кезіңіз бе бұл? Иә, мен енді 77-ші жылы 27 жастамын ғой. 27 сол 30-ға жетпеген кезім болу керек. Бәрекелді. Ал енді мына бір суреттің ерекше қызықтырып отыр. Лас-Вегас қаласы Америкада 98-ші жылы түсіпсіз. Осы роботпен жүргізген интервью дейді. Робот жүргізген. Иә, робот жүргізген интервью. Осының қызығын айтып берсеңіз аға. Мен 95-ші жылы ЮНЕСКО-ның профессоры болдым. Жазғы демалысқа кетейік деп жатыр едік. Аяқ астынан мына докторлар, сіздер өздеріңіздің мәліметтеріңізді тапсырып кетпесеңіздер, неге демалысқа бармайсыздар деп аяқ астынан қиқу салғаннан кейін сол документтерімізді өткізіп кеттік. Жазғы неге шығайық деп атқанбыз демалысқа. Сөйтсек, ЮНЕСКО-ға Орталық Азиядан бір доктор наук, яғни ғылым докторы керек болыпты. Қазақстан және Орталық Азия бойынша ЮНЕСКО-ның жаңағы Арбиком ұйымына мүше етіп алу үшін. Сондықтан сол мынау Қазақстаннан, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан, Түркменстаннан, Тәжікстаннан барлығы да сол документ өткізген. Солардың арасынан мені Арбикомға мүше етіп қабылдаған ғой ЮНЕСКО. Мен күзде келген кезде сіз мынау Арбиком ұйымының мүшесі болдыңыз, ЮНЕСКО-ның профессоры атандыңыз деді. Мен содан бастап, сол 95-ші жылдан бастап Арбиком деген ол ЮНЕСКО-ның жанында дүниежүзілік журналистика мен коммуникацияны біріктіретін ұйым. Сол ұйымның ЮНЕСКО-ның жаңағы генеральный директоры мына Фредерико Майор дейтін кісі мен еде тұр. Солар бізге қай жерде дүниежүзі бойынша үлкен журналистика коммуникация туралы жаңа конференциялар болады. Жол күремізді алып береді, командировочныйымызды жол сапарын қаржымысын береді. Сондай қаражаттың арқасында Америка Құрама Штаттарындағы Лас-Вегас қаласына бардық. Әйтпесе Лас-Вегас қаласына бару өте қиын, әрі қымбат тұрады. Сол Лас-Вегас қаласында 98-ші жылы дүниежүзілік үлкен көрме өтті. Ғылымның ең жеткен жетістіктеріне арналған. Сол үлкен көрмеде жүрген мен алдымнан бір робот шықты. Робот маған қарай жүріп келе жатып байқаймын, асу өткен сымдары жоқ. Біреу жаңағы сол сымдар арқылы басқарып отырма дейін десем. Кәдімгі адамдардың арасында жүр, бірақ менің алдымнан келіп бірдіңе деп сөйлеп тұрған сияқты әлгі. Оның сөзін түсінбедім, не айтып тұрған. Сосын бетіме қара болдық тұрды дағы, бір уақытын ағылшын тіліне көшті. Ағылшынша сөйлеген кезде мен түсіндім, өйткені өзім жүргем. Енді былай ағылшын тілінде сөйлей алам, ауызша сөз. Үлкен баяндамалар жасай алмасам да. Сосын сіз қайдан келдіңіз деп сұрап тұр екен. Сосын мен Қазақстаннан деп айттым. Сөйтем Қазақстан деп басын шайқап тұрды да, бұл бұрынғы Совет Унионы емес пе деді, Советтер Одағы емес пе деді. Иә, соған қараған ел деп сөйттім. Сөйткен кезде барып ол үшінші тілге көшті. Ой, так бы сказали деп орыс тіліне. Сонда сөйтсем әлгі бірінші мені Жапон деп қапты. Мына түрім ғой, сол кезде Жапонға ұқсайын ба білмеймін. Мына киімім осы, Жапон деп қапты, маған жапонша сөйлеген, жапон тілінде сөйлепті. Соның кейін енді ағылшын тілінде ұныстық кішкене, сосын орыс тіліне көштік. Соны таңдалып тұрым. Шыққандай әлгі сырттан, алыстан, қашықтықтан андай управление әлгі несі болмаса, пульт болмаса, ол кезде ол пультті мен біз аса білмейміз де, көп қолданбаған. 98 жыл ғой енді, осыдан 22 жыл бұрын. Суреткен сымдар болмағаннан кейін таң қалып тұрмын, бұл не нәрсе болды екен, бұл робот қалай жүр бұл деп. Сосын мен бұны да мен де сынайын дедім, ол маған біраз сұрақтар қойды.
Сосын мен сұрақ қойдым оған, сізбен сурет түсіруге бола ма деп. Қарсы сұрақ қойдым. Сөйтіп, әрине болады деп ол менің жаныма мінекей бұлай қатарыма тұра қалды. Сосын мына жақтан жаңағы көрмеде толып жүр корреспонденттер. Сол фотограф мына жақтан түсіріп атқанын көрдім. Әлгіге мынадан шыға салып, әлгі маған жаңа суретті шығарып бер деп, осы суретті сол 98 жылы Лас-Вегасқа барғанымда робот жүргізген интервью деп кейін мен келгесін Жасалаш газетінде бір бет етіп үлкен мақала жаздым. Бұл суреттің сыры осы. Сонда бұл Жапонияның жасаған роботы ма, жоқ? Иә, дұрыс айтасыз, бұл сұрағыңыз дұрыс. Онда барлық ел өзінің ең озық технологиясын қойды ғой. Сонда бұлар жапондардың қойған робот екен. Оның атын олар человек искусственного разума дейді, искусственного. Яғни мен қазақшаға аударған кезде жасанды ақыл иесі деп. Адам сияқты. Сіздің сұрағыңызға жауап береді. Өзіңізге сұрақ қояды. Суретке түсейік десең, суретке түсейік. Сырласайық десең, кофе ішейік десең, барып өзіңмен бірге кофе ішіп отырады. Міне сондай, сондықтан оны жасанды ақыл иесі деп аударып мен осылай бердім. Жаңғыз болған емес. Мәселен, сонда мен бір микрофонды көрдім. Кәдімгі сіздер қолданып жүрген микрофондар. Сонда әлгі микрофон дыбысты талғап жазады. Қалай әлі күнге дейін соны мен түсінбеймін. Айталық, сіз журналист бір комбайнның, болмаса трактордың жанында тұрып репортаж жүргізіп тұрсыз. Сонда әлгі микрофон журналистің даусын анық береді дағы, ал енді оның фон, анау жаңағы қатты дыбыстарды оның фонына шығарады. Оны мына эффектив ресурс дейді, яғни соны керемет береді. Сонда қалай осы күнге дейін мен сол микрофонның сырына жете алмадым. Қалай оны біліп, адам сияқты журналистің, негізгі репортердің сөзін алдыға шығарады да ананы фонында ұстайды. Сонда керемет естіліп тұрады. Міне осындай небір техниканың жаңа жетілген тәсілдерін қойған көрме болды. Ол көрмеден енді таңғалмау мүмкін емес енді. Ертеден қара кешке дейін жүрген бірінен бірі өтеді. Бірінен бірі. Лас-Вегас қаласының өзі қандай сұмдық. Ол енді ол оны тек тілмен айтып жеткізу қиын. Оның қиындығы сонда, оның кереметтігі. Түн баласы кісі көзілмейді. Айталық, бір квартал түгел Хилтон деп аталады. Ол анау Англияның байлары, солардың архитектурасынан салынған себезгіленген ақ мұнар. Сахара деген жер бар. Ол кәдімгі Африканың сахарасы, сары себезгіленген бір күннің сәулелері ойнап тұрған, солардың архитектуралары, солардың бояулары, солардың тағамдары, солардың әдет құрыптары. Бір Лас-Вегастың ішінде жүргенде бірнеше елде болғандай боласың. Болмаса циркус деген Францияның әр елдің байлары сол Лас-Вегас қаласынан кварталдарды сатып алған, сосын сол елдің барлық жетістіктерін, әдет құрпын, салт санасын, архитектурасын, жетістіктерін бәрін түгел қояды. Сонда қаланы аралап жүргенде сіз бір дүниенің көрмесі алақаныңыздағыдай көрінеді. Сонда не бір ғажайыптар бар енді, адам сенбейтін ғажайыптар бар. Мен мәселен пираттардың балықшылармен соғысын. Біз көпірдің үстінен өтіп бара жатқан кезде пираттар балықшыларды зеңбіректілермен атқылап, жаңа кемелерін өртіп суға басын. Кәдімгі кемелер сақырлап өртінеді, ішіндегі моряк матростары суға сүңгіп, сонда біздің үстімізден зеңбіректің оқтары кәдімгі жалындап өтіп атыр, мына жақтағы балықшыларды тонау үшін. Кәдімгі баяғы пираттар, балықшылар, енді ол соншалықты қандай, қалай ұйымдастырады. Сонда әлгі көпірдің үстіндегі адамдардың барлығы ана оқтан қорыққан сонсы етпетінен жата кетеді жаңағы. Міне Лас-Вегас қаласындағы оның енді кереметтерін айтып тауысу мүмкін емес. Мен кейін келген кезде жол үстінде журналистика кітап жаздым. Соның ішінде мына аузымен құс түстеген журналистер бар, опра сияқты қаш жүйрігі қараның деп.
қарадан шыққан, мұрын тарбиған, көзі бақ жиған, кішкентай ғана төрт бақ қыз екен, экранға отырған кезде телевизордың ар жағынан өзіңнің жаныңды, жүрегіңді суырып ала жаздайды. Экран арқылы адамды арбайды ғой. Оның сиқыры да бар, оның жүргізудің. Сондай бір құдіреті бар енді, ол мынау шешендердің Алла берген бір қасиеті ғой бойында. Америка Құрама штатында NBC, ABC, CBS дейтін үш теледержава бар. Солар осы Опраға таласады. Опраны қайсысы сатып алса, сол жылы сол телеканалдың держава дейді, теледержаваның рейтингі басым болады. Сондықтан ол ешқандай қаражатты аямайды ондайлардан. Бұл суреттің сыры осы. Осы сапардан келгеннен кейін осы біздің елге де журналистиканың жаңа қыры керек ау, бізге де осындай бір дүниеге даму керек ау деген бір ойы түйіп білген шығарсыз. Әрине, мен ойладым шыны керек. Сол дүниелерді көріп, теле станцияларда жаңа қонақта болдым, радио станцияларда, мемлекеттігі де бар, жекеменшігі де бар, сосын газеттерде қонақта болдым. Соның бәрін көріп келіп, ой, біздің қазақ журналистикасы бұған жету үшін әлі бір 50-100 жыл керек қой деп ойладым, шыны керек. Армандадым. Жоқ, уақыт шүкір екен. Қазіргі кейбір компаниялардағы техникалық құрал жабдықтар соларға жете қабыл боп қалды қазір. Аллаға шүкір. Ол кезде біздің тікелей эфир деген бізде жоқ. Тікелей эфирде шығу деген өте қиямет болатын. Әбден белгілі деген журналистердің өзі қара терге түсіп тікелей эфирге шықпайтын. Қазір біздің жап-жас қаршадай қыздарымыз сағаттап тікелей эфирде отыра беретін болды ғой. Бұның енді бір жағынан пайдасы да бар, бір жағынан зияны да бар. Өйткені бұрын әр сөзді салмақтап, керемет редакция жасап мақалаларымызды сүйтіп басатын болсақ, қазір не болса солда кейде ара-тұра кетіп қалатын жағдай болды. Етіміз үйреніп кетті, етіміз өліп кетті қазақша айтқан кезде. Сондықтан қазақ журналистикасында бұрын аса мән беретін сөздің сұлулығы, сөйлем құралдың дұрыстығы, жазудың жатықтығы деген дүниелер кейбір жағдайларда пәс болып, төмен болып, әттеген ай дегізетін жағдайларға апарып қалатында жағдай бар. Жағдай шұқырлығы мен оперативтің жетістігі мен қоса осындай кемшіліктері де бар енді. Америка Құрама Штаттарына барғанда 98-95 жылы бардым алғаш. Сонда көрген көзде аузым ашып таң қалдым, бұлар қандай. Кішкентай ғана қыз, астында сырғыма мынандай орындығы бар. Сырғып барып ана жерден бір саз музыканы алып қойып қояды дағы, алдында мынандай газеттер жатады. Сіздер музыканың фонында бүгінгі мәселен мына Washington Post пен New York Times-та қандай жаңалықтар бар екен, соны тыңдаңыздар деп. Кәдімгі мынау еркін, қолына газетті алады да, соның ішінде бетін ашып отырып, міне мынандай нәрселер бар екен деп соны айтады дағы. Сонан кейін барып өзі репортажын, болмаса интервьюін береді. Одан енді кішкене демала тұрыңыздар деп музыкасын қойып қояды. Оның бәрі ашық көрініп тұрады. Соны көрген кезде, ойпырай, біз нағып осыны істемейміз. Бізде нағып соншалықты 9 қабат торға ұттың ар жағына тығады екен деп мен сөйтіп таң қалғанмын. Қазір Аллаға шүкір, ондай ашықтық бізде де бар. Енді бірақ ұтылған жеріміз, біздің ағаларымыз кезінде очерктерін жазған кезде, публицистикалық мақалаларын төгілтіп жазған кезде, ай олардың сөзімнің арасына қыл сыймайды дегендей, олардың сөз саптасы, олардың жазуы деген керемет еді, көркемдігі. Сосын әлгі Ғабит Мүсіреповтің айтатындай, басы қосылмаған екі сөзді бір әдем сөздің басын қоссаң дейді орынмын жермен. Ана әлгі сөздер бір-біріне сәулесін түсіреді дейді ғой мәселен. Бұдан артық қалай айтуға болады енді? Бұрын дейді, басы қосылмаған екі сөздің басын сәтті қоссаң, әлгі сөздер бір-біріне сәулесін түсіреді дейді. Мен осындай талап тілекпенен келе жатқан қазақ журналистикасының дәстүрі бар. Бұл мен дүниенің журналистикасынан хабарым бар енді біраз елден. Бұндай сөзге осыншалықты мән берген кездестіре қойған жоқпын. Ағылшын тілін айтады ғой, дүниені жаулап алды деп.
қазір ағылшын тілі дүниенің бәрінде болғанмен ол Шекспирдің тілі емес қазіргі ағылшын тілі. Әбден бұзылған, өзінің ажарынан, сәулесінен, сол құндылығынан ажыраңқырап баратқан қарабайырланып кеткен қарапайым емес. Сондай тілге айналды. А бізде Аллаға шүкір ол әлі үзілген жоқ. Осы дүниені біз сақтауымыз керек. Журналистикада. Сонымен бірге бүгінгі проблемаларды терең қаузап, оның шығу себептерін, салдарын емес, себебін, мәселен, зерттеу керек. Осы журналистік зерттеу дегенде азайын қырап барады. Сосын мына қоғамдық әртүрлі проблемалар бар. Осының журналистік жазғанда пәрменділігі болмай тұр. Ол кезде советтік журналистикада пәрменділік деген жоғары болатын. Осындай сын айтылса, мін айтылса, содан қорытынды шығармай қоймайтын. А қазір қанша айтсаң да, балталасаң да, иә, сөздің қадірі кетті ме, болмаса билік бұған мән бермей ме, енді қоғамдық пікірге түсіп жатыр ғой енді кім туралы. Әрине, бүткіл дүниеде ең үлкен нәрсе қоғамдық пікір. Ол енді соттан да, содырдан да, өзгеден де, олигархтан да ең жоғары тұратын қоғамдық пікір. Дамыған елдерде қоғамдық пікірдің талқысына түскен адам еш уақытта жол ашылмайды. Сондықтан журналистикадың ертеден қарғы шекейін беріп отқан нәрсесі осы қоғамдық пікірді қалыптастыру негізінен. Қоғамдық пікірі қалыптасқан елде көпшіліктің пікір қалдыға шығаттағы олигарх болсын, билік иесі болсын, ол сол қоғамдық пікірге бағынады. Сондай болған ел бақытты ел деп есептеймін мен. Демек, бұл демократияның басты өзегі болып тұр. Өте дұрыс айтасыз. Бұл енді шынайы демократиялық елде болатын құбылыс. Біз осыған талпына беруіміз керек. Сондықтан журналистика ол сарайақ, журналист сарайақ емес ол. Болмаса кейбіреулер айтқандай бейбіліктің қолшоқпары емес ол. Кейінгі кезде мен айтып жүрмін, қоғам қандай болса журналистика да сондай деп. Яғни қоғамда билік жағында да мықты жұмыс істеп жүрген адамдар бар. Центристтер де бар, солай ма? Оппозицияда да бар, мәселен, ылғи сын айтатын. Сондықтан бұқаралық ақпарат құралдарда тура осылай болуға тиісті. Өйткені ол халықтың көзі құлағы, тілі ғой. Әлгілер халыққа жатады ғой. Сондықтан одан оппозициялық басылымдардан қашудың керек жоқ, ойба бейтіп қойды. Сыңар жақтыққа салынуға болмайды дейсіз ғой. Иә, міндетті түрде бір жақты кетуге болмайды. Ол айталық Washington Post пен New York Times дейтін екі газет Америка Құрама Штаттарында бұл биліктің газеті болып есептелінеді. Оны ешқандай жасырмайды да, жаппайды да. Сол сияқты New York Daily News дейтін газет бар. Бұл мәселен мына біздің караван сияқты сондай позиция ұстайтын, сондай бағыт ұстайтын басылым мәселен. Бұл өзі өмірдегі бар нәрсені аса жасыр жаба берудің қажеті жоқ. Одан құпия жасаудың да қажеті жоқ. Одан трагедия жасаудың да қажеті жоқ. Кімнің басында кемшілік болмайды? Періште деген аспанда ғана болады. Жер басып жүргеннен кейін әрқайсымызда да азды көпті кетіп жатқан кемшілік болады. Соны айтса ашық, соны мойындаса ол қоғам дұрысталады. Мен өткенде Егемен Қазақстанға осындай өзің сияқты бір журналист интервью алды. Сонда айттым, өзін өзі тәрбиелейтін адам бақытты деп. Сол сөзді бекер айтып отқан жоқпын. Мен 70-ге келсем де мен өзімді өзім күн сайын кешегі істеген дұрыс емес қылығымды бүгін қайталамасқа тырысамын. Өйткені пенде болғасын ондай дүние болады. Ет пен сүйекті жаралған. Ешкім періште емес, періште аспанда ғана жүреді. Ұшып жүреді дегендей. Дұрыс айтасыз. Біздің енді журналистикамыздағы ұлттық нақыш туралы аға, жаңа айтып жатсыз ғой, тілімізді қандай көркем сөйлейтін журналистеріміз бар еді. Басқа да қандай ұлттық ерекшелігіміз бар осы әлемдік журналистикадан салыстырып қарағанда? Бар. Біз соның бәрін түгел игере алмай жатырмыз. Мәселен, қазақ айтады, мақтамен бауыздау дейді. Осы әңгімеге біз кішкене тереңдеп үңілейікші. Бұл не деген сұмдық? Мұны мәселен осы сөзді аударсаң, ағылшын тіліне, орыс тіліне мүлдем түсінбейді олар.
мүлдем түсіндіре алмайсың. Мүмкін емес ол. А қазақта бар ғой мақтамен бауыздау деген. Мақтамен бауыздаған екен ай шіркін деп рахаттанып отырады. Солай ма? Үлкен кісілеріміз. Ал енді ондай шеберлік деген бұл енді асқан шеберлік, асқан ділмәрлік, асқан шешендік керек болатынбыз. Тапқырлық мұның ішінде бәрі жатыр. А бұл осы бізде болды ғой. Сондықтан біз қазір мына интернетте әлеуметтік желіде қайдағы анайы сөздерді айтады. Бұлапыт сөздерді айтады. Бет тырнасу жаңағы. Осылар да енді кірме дейміз ба? Болмаса мына ғаламданудың кіргізген дүниесі дейміз ба? Яғни кісіні ертеден қара кешке дейін отырып осыдан қарай берсең, осыны оқи берсең қара жүрек болады адам. А бұл біз сондай ауыр қабылдаймыз. А жастар үшін бұл өте қиын нәрсе бұл. А сонда біздің әлгі небір проблемаларды мақтаман ғана бауыздайтындай ғып, мақтаман жай айтып, бірақ оның бауыздау деп тұр ғой. Бауыздау деген енді одан артық қандай нәрсе мәселен? Сондықтан көрдіңіз бе, қандай ғып айтуға болады? Бет жыртпай-ақ, қарғамай-ақ, қарғап сілемей-ақ, анайы боқтамай-ақ, солай ма? Вот біздің қазақ журналистикасының бұрынғы дәстүрі деген осы. Бұл дүние біздің психологиямызға да жақын, біздің қанымызға, тәнімізге, табиғатымызға да жақын. Ол енді осылай сүйекке таңба болатындай үлкен дүниелердің бәрін болдырмайтын. Қазір енді қайдағы бір анайы, тұрпайы, қорлықтың небір түрлері болмаса, соны тура солай айтуға болмайды ғой журналистке. Ол енді шебер болса, журналист осыны жаңағы әртүрлі шеберлікке салып, қалауын тапса қар жанады дейді. Қар қандай теңеу мәселен? Яғни біздің шеберлігіміз, тіл байлығымыз, сосында уақытпен кеңістікке жасайтын саяхатымыз, яғни кругозор, былай көкжиек, білім көкжиегіміз жетіспейді. Әйтпесе теңеп сөйлеу деген болады. Мынау баяғы тарихтағы мұз құрғыны, мынау Бородино шайқасы ғой, мынау тағы бірдеңе ғой деп мәселен, соныменен теңеп сөйлеу. Ол үшін бұл уақытпен кеңістікке саяхат жасау керек. Ол үшін журналистің білім көкжиегі кең болу керек. Кейбіреулер айтқандай журналистерді 2-3 айлық курстан өткізсе болады дегендей, болмайды. Кейінше журналистке университеттік білім керек, терең. Ол бір күнде ішкімнің басының қауашағын ашып, шөміштеп қимайды ақылды. Ол біртіндеп алады ол. Сондай жағдайда ғана ол халықтың, елдің, жұрттың тіліменен көзі құлағы болады. Ахмет Байтұрсынов айтқандай. Сен халықтың атынан сөйлеп көр, ол деген оңай емес. Сосын журналистің алдында мына өмірлік болмыс, оқиға, құбылыс дегендер күн сайын әртүрлі болып кездеседі. Солай ма? Осындай жағдайда оған баға беріп, соман тең дәрежеде сөйлесу үшін қаншалықты білім керек, қаншалықты талант керек, тіл керек. Сол себепті де біздің журналистердің мықтылығы да бірден көрініп қалады, сауатсыз да бірден көрініп қалады. Иә. Сынға да содан бірінші ілінеді дейсіз. Содан да сынға бірінші ілінеді. А басқа мамандықтар олай болмайды. Ол енді көп болса аудиторияда. Иә. Болмаса өзінің жаңағы мамандарының арасында ғана, әріптестерінің арасында ғана сөйлейді. А журналист көптің алдына шығады. Әсіресе сауатсыз болмаса ортаңғол журналистер ол бірден білініп қалады. Өйткені оның оқырманы әртүрлі ғой, оның деңгейі. Академиктен бастап мектеп оқушысына дейін. Сондықтан журналистикаға дайындығы жоқ, білімі жетіспеген, таланты пәс адамдардың келуі қиын нәрсе. Мынау баяғы тарихтағы мұз құрғыны, мынау Бородино шайқасы ғой, мынау тағы бірдеңе ғой деп мәселен, соныменен теңеп сөйлеу. Ол үшін бұл уақытпен кеңістікке саяхат жасау керек. Ол үшін журналистің білім көкжиегі кең болу керек. Кейбіреулер айтқандай журналистерді 2-3 айлық курстан өткізсе болады дегендей, болмайды. Кейінше журналистке университеттік білім керек, терең. Ол бір күнде ішкімнің басының қауашағын ашып, шөміштеп қимайды ақылды. Ол біртіндеп алады ол. Сондай жағдайда ғана ол халықтың, елдің, жұрттың тіліменен көзі құлағы болады. Ахмет Байтұрсынов айтқандай. Сен халықтың атынан сөйлеп көр, ол деген оңай емес. Сосын журналистің алдында мына өмірлік болмыс, оқиға, құбылыс дегендер күн сайын әртүрлі болып кездеседі. Солай ма?
Осындай жағдайда оған баға беріп, соман тең дәрежеде сөйлесу үшін қаншалықты білім керек, қаншалықты талант керек, тіл керек. Сол себепті де біздің журналистердің мықтылығы да бірден көрініп қалады, сауатсыз да бірден көрініп қалады. Иә. Сынға да содан бірінші ілінеді дейсіз ғой. Содан да сынға бірінші ілінеді. А басқа мамандықтар олай болмайды. Ол енді көп болса аудиторияда. Иә. Болмаса өзінің жаңағы мамандарының арасында ғана, әріптестерінің арасында ғана сөйлейді. А журналист көптің алдына шығады. Әсіресе сауатсыз болмаса ортаңғол журналистер ол бірден білініп қалады. Өйткені оның оқырманы әртүрлі ғой, оның деңгейі. Академиктен бастап мектеп оқушысына дейін. Иә. Сондықтан журналистикаға дайындығы жоқ, білімі жетіспеген, таланты пәс адамдардың келуі қиын нәрсе. Демек, мысалы, экран алдында болсын, қалам сермеген журналист болсын, әрбір тақырыпқа ұлттың келбеті ретінде қабылдайды ғой, оқырман да, көрермен де мысалы. Таным түсінігі деңгейі. Ол жаңағы Байтұрсыновтың айтып отқан қалыптың, жаңағы баспасөз халықтың көзі, құлағы, хам тілі деп отырғаны осы. Баспасөзді жазатын журналист. Яғни сізде ұлттың келбеті деп отырғаныңыз Байтұрсыновтың сол журналистикаға берген анықтамасы. Осындай анықтама дүниежүзінде көп екен, әр елде бар екен. Орыста да бар, ағылшында да бар, басқа елдерде де бар. Мен солардың ішінде осы Ахмет Байтұрсыновтың қарапайым ғана айтылған бір ауыз бір сөйлем ғой енді. Халықтың көзі, құлағы, хам тілі дейді. Қандай қарапайым, қандай түсінікті халықтың деп отыр. Өзінің емес ол. Журналист өзінің атынан сөйлемейді ол. Өзінің жаңа құбылыс туралы ол азаматтық позициясын ғана білдіруі мүмкін. А ол халықтың атынан сөйлеуге тиісті. Халықтың атынан сөйлеу ол өте жауапты дүние. Ол қол бастаудан қиын дейді ғой, сөз бастау. Осындай арман. Жақсы аға. Жаңағы әңгімеңізге тұздық болған мына бір суретке үңіліп өтсек тарихына. ЮНЕСКО-ның бас секретары Федерико Майермен түскен. Генеральный директор. Аха. Бас директор. Осы кісілер туралы мынау қандай жиын еді, қай жылы болған бұл тарихына үңілсек. Бұл мен айттым ғой жаңағы Арбиком ұйымының мүшесі болдым деп жаңағы. 95 жылы ЮНЕСКО-ның профессоры атандым дағы. Қазақстан және Орталық Азия бойынша 96 жылы өткен ғасырды. Мынау Фредерико Майор деген ЮНЕСКО-ның бас директоры, генеральный директор дейді. Бұл дүние жүзі білетін адам, өте үлкен адам. Осының орынбасары ұшып келді Алматыға Әл-Фараби университетіне келіп. Мен сонда журналистика факультетінің деканы болатынмын. Әрі жаңағы ЮНЕСКО-ның профессорымын. Сонда Қазақстан және Орталық Азия бойынша ЮНЕСКО-ның кафедрасын ашты. Ол журналистика және коммуникация кафедрасы деп аталды. Сол кафедраға Аднан Бадран деген мына кісінің орынбасары мені ЮНЕСКО-ның шешімін келіп оқып, сол кафедраға меңгеріп шығып тағайындап кетті. Мен екі қызметті қатар атқардым. Журналистика факультетінің деканы және ЮНЕСКО кафедрасының меңгерушісі болып. Бүткіл қаражаттың бәрі ЮНЕСКО-ның атынан болды. Енді екі-үш бөлмені КазГУ берді. Қалған бүткіл жаңа техниканы бөлінетін қаражатты барлығын ЮНЕСКО өзінің мойнына алды. Сол кездегі соның генеральный директоры, яғни бас директоры Фредерико Майор. А мына тұрған кісі бұл Сарбона дейтін университет бар. Дүние жүзіне белгілі. Сол Сарбона университетінің ректоры. Ал мына бәріміз осы тұрған бетіміз бұл неде? Испанияда, Мадридте үлкен білім, ғылым туралы, білім беру мәселелері туралы, журналистика туралы үлкен форум өтті. Ұмытпасам, оннан аса Нобель сыйлығын алған ғалымдар қатысты соған. Нобель сыйлығын алу деген, өзіңіз білесіз, онкой дүниенің мықты ғалымдары. Солар қатысқан үлкен форум өтті білім жөнінен. Сол форумға барғанбыз. Мында мынау КазГУ-дың сол кездегі ректоры Қожамқұлов, мынау біздің халықаралық
қатынастар жөніндегі бөлімнің бастығы Амантай деген жігіт, және мен сол форумда жаңағыдай үлкен адамдар қатысты. Мынау сол сол жерде түскен суретіміз болу керек. Иә, Испанияда деп ғой мінекей. Джордж Хаддат дейді мынау не бар, Сорбонна университетінің ректоры Джордж Хаддат мен ЮНЕСКО-ның бас секретары, бас директоры ол дейді. Фредерико Майор. Бұл суреттің тарихы осылай. Мынау сол форумда сөйлеп тұрған сәтіңіз ба? Мынау иә. Мынау Париж дейді. Иә, бұл Парижде. Мынау енді мынау неде ғой, Испанияда. Испанияда, бұл ЮНЕСКО 1996 жылдан, иә, 98 жылы ЮНЕСКО-да білім берудің бірінші дүниежүзілік конференциясы өтті. Дүние жүзі бойынша білім берудің бір-ақ рет өтті конференциясы. 11 күн бойы өтті, 8 күн бойы баяндамалар жасады, 3 күн бойы осының шешім қабылданды. Соған мен қатыстым, жаңағы ЮНЕСКО-ның кафедра меңгерушісі ретінде. Сонда біздің елден білім министрі Қырымбек Көшербаев болатын ол кезде. Сол кісі барды. Және КазГУ-дың ректоры академик Көпжасар Нәрібаев дейтін кісі қатысты. Бұл кісілер Қазақстанның атынан барды делегация болып. А мен Арбиком ұйымының мүшесі ретінде ЮНЕСКО кафедрасының меңгерушісі ретінде барып қатыстым. Сонда сол дүние жүзінде білім беру проблемасы бар. Осыны қалай шешеміз деп. Адамзат қару жинаудан жердің беті қайысатындай болды, қаруды жинап өзіміздің мына қорғаныс мәселесінде, иә. Сосын енді одан кейін оған болмады, қару көбейгенменен қара жердің белі қайысатындай болды, бірақ одан қауіпсіздік артпады адамзаттың. Сосын халықаралық ұйымдар құра бастады, оған сияқты қаражаттың бәрін соған төгіп. Ол оғанда әргім өзінің халықаралық саясатын жасап алды. Қытай өзінікін, Ресей өзінікін, Америка өзінікін. Енді адамзатты не ғана арашылай алады бұл жарық дүниеде мынау деп. Сонда ол білім. Адамзаттың бәрі бірдей білім алса, бір бағытта. Бұлардың тілі әртүрлі болғанменен пайымы жақындайды бір-біріне. Сөйтіп адамзат бір-бірін қырмайды дегендей. Сонда сол білімді қалай беру керек дүниеде деп. Сонда әлгі 11 күндің нәтижесі 90 ауыз сөзінің тобықтай түйіні мынаған сай нетті ғой. Білім бергенде білімнің 50% өзіңіздің, мәселен сіздің қазақтың тарихына, психологиясына, діліне, тіліне байланысты, яғни ұлттық ерекшеліктерге байланысты білім беріледі ғой бастауышта. Осы алыну керек тағы. Сосын енді 50% дүниежүзілік ақыл ойдың ең озық үлгілері тақырыбын ылғи Қазақстан және Орталық Азияның журналистика және коммуникациясы туралы болады. Әр уақытта Қазақстан және Орталық Азияның. Мен сол Қазақстан мен Орталық Азия бойынша Арбиком ұйымының мүшесімін. Абынау Европа жақтағы ТМД-ның бұрынғы нелері бар ғой, Украина, Ресей деген бас, Беларусия, одан Ясен Николаевич Засурский деген бар. Сол журналистика факультетінің деканы, ол кісі, сол екі адам болдық. Еуропа жақтан сол кісі болды, соның мүшесі. Мынау Азия жақтан мен ғана болдым жаңағы Орталық Азиядан, Қазақстан мен Орталық Азиядан.